Баршаңызға қайырлы күн, саламатсыздар ма? Бүгін 158-ші сабақтың есептерін шығаратын боламыз. Бекіту сабағы халықаралық аналар мерекесіне арналады. Бірінші есеп. Мерекелік кеште би билейтін ұлдарға әр түрінен 8-ден 2 түрлі костюм, және қыздарға әр түрінен 12-ден 3 түрлі костюм тігілді. Барлығы неше костюм тігілді? Бұл есепте жауабы 35-тен артық болатын болжай аласың ба деген сұрақ қойған екен. Әрине болжауға болады. Себебі бұл жерде ұлдарды табу үшін көбейтеміз, мынаны көбейтеміз, е? Сонда қыздардың өзі 36 болып тұр, 35-тен асып тұр. Демек болжауға болады екен. Ал енді барлығын табу үшін 8 бен 2-ні көбейтеміз. Бұл жерде 16 шығады. 12 мен 3-ті көбейтеміз. 36 шығады. Екеуін қосқанда 52. Барлығы 52 костюм тігілді. Ә бөлігі. Мерекелік кешке 72 баланың анасы келді, ал әжелері олардан 4 есе кем келді. Мерекелік кешке неше ана мен әже келді? Барлығын табу үшін әуелі әжелерді табамыз. 4 есе кем. Яғни 72-ні 4-ке бөліп әжелерді тауып аламыз. Сосын барлығын табу үшін аналар мен әжелердің санын қосамыз. 72 бұл аналардың саны, оған әжелердің санын қосамыз. Әжелеріміз 18 шықты. 72 мен 18-дің қосындысы 90-ға тең. Сонда барлығы әжелер мен аналарды қосқанда 90 адам келген. Келесі тапсырма бізде салыстыру. 2 сағат 20 минут. 2 сағат, 1 сағатта 60 минут болса, 2 сағатта 120. 120 мен 20-ның қосындысы 140. Мына жағы 220. Демек, екінші жағы артық деген сөз. 1 сағат 60 минутқа тең, мына жерде 70 минут шығады. Демек, 120 минут көп. Мына жерде килограмм мен грамм салыстырамыз. Кіші өлшемге айналдырамыз. 1 килограммда 1000 грамм бар. Демек, мына жағымыз 1000 грамм, мына жағымыз 100 грамм. 1 килограммымыз артық. Қай уақытта да салыстырған кезде кіші өлшем бірлігіне айналдырып аламыз. Мына жерде сантиметрді миллиметрге айналдырсақ 20 миллиметр. Барлығын қосқанда 27, ал мына жақта 240 миллиметр. Мына жерде дециметрді сантиметрге айналдырамыз. 1 дециметрде 10 болса, бұл 700-ге тең. Демек, екеуі тең деген сөз. Килограммды граммға айналдырамыз. Жаңа айттық, 1 килограммда 1000 грамм бар. Екеуі тең. 1 километріміз 1000 метрге тең. Демек, біздің 1 километріміз артық. Мына жерде метрді дециметрге айналдырамыз. 1 метрде 10 дециметр бар. Ал мына жерде дециметріміз аз болып тұр. 1000 метрде 10.000 дециметр шығып кетеді, мына жағы кем болып шығады. Центнерді килограммға айналдырамыз. 1 центнерде 100 килограмм бар, ал 10 центнерде 1000 килограмм болып кетеді. Кешіріңіздер, қателесіп кеттім, мынау былай қарай. Үшінші, есептерді теңдеу құру арқылы шығар. Дүкеннен әрқайсысында 5 данадан бірнеше қорап орамал сатып алынды, барлығы 120 дана орамал сатып алынды. Неше қорап орамал сатып алынған? Әрқайсында деген біреуінің ішінде деген сөз. Ал қорап бізде бірнешеу. Ал барлығы белгілі 120 болғандықтан біз сол 5-ті бірнеше қорапқа көбейтуіміз керек. Ал белгісіз бірнеше дегенді біз x деп белгілейміз. Енді теңдеу құрастырайық. Сонда барлық 120 орамалды 5 орамалдан бөліп тастайтын болсақ, 24 қорап орамал шығады. Ә бөлігі. Дүкеннен 20 қорап орамал сатып алынды. Әр қораптағы орамал саны бірдей, барлығы 120 дана орамал. Әр қорапта неше орамал болды? Бұл жерде қораптың саны белгілі, және барлық орамалдың саны белгілі. Бізге әр қорапта неше орамал бар, соны білуіміз керек. Ол бізде x. Сол 20 қорапты x орамал санына көбейткенде 120-ға тең болып тұр. Енді орамалдың санын, әрқайсындағы санын білу үшін 120-ны 20-ға бөлсек, әр қораптың ішінде 6 орамалдан бар екен. Төртінші.
Амалдардың орындалу ретін анықтап, есептеп шығамыз. Амалдардың орындалу ретін анықтағанда әуелі жақшаның іші, сосын көбейту мен бөлудің қайсы бірінші тұрса сол орындалады, одан кейін қосу мен азайту қайсы бірінші тұрса сол орындалады. Бірінші өрнектің мәні 400-ге тең. Құрметті оқушым, бұл тапсырманы өз бетіңізше орындаңыз, сосын осы менің шығарған есебіммен салыстырасыз. Екінші өрнектің мәні 675-ге тең. Үшінші 640. Келесі 490. Мына жерде 860 шығады. Ой, кешіріңіздер. Мына жерде 300, 700-ден 300 алсақ 400, 400-ден 400 алсақ 0 қалады. Бесінші есепті теңдеу құру арқылы шығаруымыз керек. Айманның 900 теңгесі бар еді. Ол осы ақшасына анасына бір шоқ гүл және 150 теңге ашқа сатып алды. Айман бір шоқ гүлге қанша теңге төледі? Осы жердегі 900 теңге деген ол бізде барлығы белгілі. Белгісізі бізде бір шоқ гүл болып тұр. Демек, бір шоқ гүліміз X, сол бір шоқ белгісіз X гүлімізбен 150 теңгені қосқанда 900 шығып тұр. Сонда бір шоқ гүл қанша теңге тұрады, соны табамыз. Сонда бізде осындай теңге шықты. Барлығы 900 теңгеден белгілі мына ашық хаттың бағасын алып тастаған кезде 750 теңге қалды. Бұл бір шоқ гүлдің бағасы. Алтыншы есеп. Балалар аналар мерекесіне арнап отбасылық фотосуреттерден көрме жасады. Диаграммада топтағы оқушылардың әкелген фотосуреттердің саны көрсетілген. Барлық суреттерді 3 қабырғаға теңдей бөліп қалай орналастыруға болады. Мінекей диаграмма көрсетілген, ал диаграмманы оқуды біз алдыңғы сабақтардан білеміз. Әуелі диаграммада көрсетілген барлық балалардың әкелген фотосуреттерін қосып, барлық қанша фотосурет шықты, соны табуымыз керек. Мінекей 6 фотосуреттен 2 оқушы әкелгендіктен біз оны 6-ны 2-ге көбейттік. Сосын басқа балалардың әкелген суреттерін қостық. Сонда барлығы 60 сурет шықты. Енді осыны айтады, 3 қабырғаға теңдей бөліп орналастырды. Яғни, бір қабырғаға қанша фотосурет кететінін білуіміз керек. 60-ты 3-ке бөлсек 20-ға тең. Енді қай балалардың суреттерін қосқанда 20-ға тең болады, соны анықтаймыз. Қай балалардың суретін қосқанда 20-ға тең? Армандікі 6, Айсұлудыңкі 14. Екеуін қоссақ 20-ға тең. Демек, бірінші қабырғаға Арман мен Айсұлудың суретін ілді, фотосуретін. Одан кейін енді 10. Бұл Нұрланыңкі. Нұрланыңкін, Ақботаныңкін, екеуін қосқанда 14. Енді 6 Қайрат. Ой, жоқ. Мағжан. Нұрлан, Ақбота, Мағжан. Үшеуініңкін қосқанда 20-ға тең. Демек, екінші қабырғаға осы үшеуін қосты, қойды. Енді келесі бізде Қайрат пен Кәусар қалды. Қайраттыңкі 8, Кәусардыңкі 12. Екеуін қоссақ 20-ға тең. Демек, үшінші қабырғаға осы екі баланың фотосуретін қойды. Оны өрнек түрінде жазып көрсетсек болады. Бірінші қабырғаға, екінші қабырғаға, үшінші қабырғаға қойылған суреттер. Мінекей есебіміз шықты. Ә бөлігінде осы диаграмманы пайдаланып есеп құрастыр деген екен. Мен мынандай есеп құрастырдым. Айсұлу 14 фотосурет әкелді, Кәусар одан 2 сурет кем әкелді, ал Арман Кәусардан 2 есе кем сурет әкелді. Балалар барлығы неше фотосурет әкелген? Бұл жерде үшеуін қосуымыз керек. Бірақ бізде Кәусардыңкі белгісіз, екеуі кем болса, 14-тен 2-ні азайтып, Кәусардың әкелген суретін тауып аламыз. Одан кейін Арман енді Кәусарға қарағанда 2 есе кем дейді. Кәусардыңкі тауып алғаннан кейін сол шыққан санды 2-ке бөлсек, Арманның әкелген фотосуреті саны шығады. Сосын кейін осы 3 баланың суреттерін қоса саламыз. Ал кеттік. Әуелі бірінші Кәусардыңкі белгісіз, соны тауып алайық. 14-тен 2-ні азайтамыз. Сонда ол 12 фотосурет әкелген. Кәусардыңкен табамыз. Арманыңкен табамыз. Осы 12-ні 2-ке бөлеміз. Өйткені 2 есе кем. Ол 6-ға тең. Енді үшінші осылардың барлығын қосамыз. 14-ті, ол басында белгілі тұғын, 12-ні және 6-ны қосамыз. 14, 12 және 6. Тиімді тәсіл.
тиімді тәсіл бұл жерде дөңгелек санды анықтаймыз. 14 пен 6-ны қоссақ 20, 20-ға 12-ні қоссақ 32. 3 бала барлығы 32 фотосурет әкелген. 7. Тік төртбұрыштардың боялған бөлігінің ауданын тап дейді. Мына жерде көкпен боялған жерді, мына жерде жасылмен боялған жерлердің аудан, бөліктердің ауданын табуымыз керек. Біздің фигурамыздың бір қабырғасы 40 см, екінші қабырғасы 20 см. Және олар бөліктерге бөлінген. 4 бөлікке бөлінген. Соның бір бөлігінің ұзындығы қанша екенін тауып алуымыз керек. Ол үшін 40 см-ді бөлеміз 4-ке. Сонда бір бөліктің өзінің қабырғасы 10 см-ге тең болады. Енінде де сондай 20 см-ді 4-ке бөлеміз. Сонда бір бөлігінің өзі 5 см-ге тең болып тұр. Енді үлкен қабырғаның ауданын табайық. Оны біз S1 деп белгілейік. 40 см-ді көбейтемін 20 см-ге. Сонда бізде 800 сантиметр квадрат шығады. Бұл үлкен қабырғаның ауданы. Ал бізге тек қана боялған бөліктің ауданы керек. Ондай болса, біз ортадағы боялмаған бөліктің ауданын алайық, табайық әуелі, сосын надан оны алып тастаймыз. Оны S2 деп белгілейік. Боялмаған бөлігімізде мына жағы 10-10-нан 2 бар. Демек, ол мына жағы 20 см деген сөз. Көбейтем. Мына жағында 5-5-тен 2 бар. Демек, ол 10 см-ге тең. 2-ін көбейтсек, 200 см квадрат шығады. Енді осы 200 см квадрат бізге керек емес, өйткені оны қырқып алып тастаған, ол жер бос, боялмаған. Сондықтан біз 800 см квадраттан осы боялмаған бөлікті алып тастаймыз. Яғни S-ті табу үшін мына S1-ден S2-ні алып тастауымыз керек. 800-ден азайтамыз 200 см квадратты, сонда 600 см квадрат қалады. Яғни біздің фигурамыздың боялған бөлігінің ауданы 600 см квадратқа тең. Мінекей есеп осылай шығады. Келесі фигурадағы боялған бөліктің ауданын табу үшін әуелі мына жердің ауданын тауып алайық. Бұл дегеніміз, мына жағы бағана бізде алдыңғы фигурада шыққан болатын 10 см, мына жағы 5 см. Демек, 10 мен 5-ті көбейтеміз. Ауданы 50 см квадрат шықты. Енді осындай 50 см квадраттан бізде 2. 50-ді 2-ке көбейтеміз, 100 шығады. Оны әзірге қоя тұрайық. Мына жердің ауданын тауып алайық. Бұл жердің де мына қабырғасы 10, 10. Мына жағы 5 және 5. Демек, 10 мен 10-ның көбейтіндісі, 10 мен 10-ның қосындысы 20 см. Мына жағы 10 см. Бұл жердің ауданы 200 см квадрат шығады. Енді осындай 50 см квадраттан бізде 2, және 200 см квадраттан бізде 2. Енді осы 2-ін қосып 2-ке көбейте салуға болады. 50 см квадрат қосу 200 см квадрат көбейтеміз 2-ге. Бұны біз S деп қояйық. Мына жерде 250 мен 2-ның көбейтіндісі 500 см квадрат. Мәнекей. Мына жердегі боялған фигураның боялған бөлігінің ауданы осынша болып шықты. 8-ші тапсырма. Алдыңғы есептерде осындай тапсырма болған болатын, мүмкіндіктер тармағына байланысты.
6, 4 және 1 цифрлары арқылы қанша 3 таңбалы сан жазуға болады? Сандарды жазғанда цифрлар қайталанбауы керек. 3 таңбалы сандарда жүздіктер, ондықтар, бірліктер деген разрядтар болады. Енді біздің 6, 4 және 1 цифрларымыз, олар жүздіктердің рөлін атқару керек бірінші. 6 жүздік, 4 жүздік, 1 жүздік. Енді бұған ондықтарды келтіреміз. Ондықтар. 6 бар, енді 4 пен 1-ді ондыққа жазамыз. 4 ондық, 1 ондық. Мына жерде 4-іміз бар, 6 ондық, 1 ондық. Мына жерде 1-іміз бар, 6 ондық, 4 ондық. Енді бірліктер. Бірліктер бізде сан қайталанбау керек. Мына жерде 6 бар, 4 бар, бізде 1 қалды. Мына жақта 6 бар, 1 бар, мына жақта 4 қалды. Енді осы жерден қандай 3 таңбалы сан шықты? 641, мінекей былай қарай. Сосын 614. Мына жақта да 4 бар, 6 бар, 1 жоқ. 4 бар, 1 бар, 6 жоқ. Қандай сан шықты? 461, 416. Ой, 416, я. Мына жерде енді 1 бар, 6 бар, 4 жоқ. 1 бар, 4 бар, 6 жоқ. Қандай 3 таңбалы сан шықты? 164, 146 деген сан шықты. Сонда мына цифрларды пайдаланып неше 3 таңбалы сан шығаруға болады? 6 3 таңбалы сан шығаруға болады екен. Осымен біз бүгінге берілген барлық есептерді қарастырып түсіндіріп болдық. Соңына дейін видеоны көрген болсаңыз, мені қолдап, лайк басып, комментарий жазып кетіңіз. Және қоңыраушаны да басып қойыңыз.